Қайырлы күн, қадірлі Абай арнасының көрермендері. Эфирде талант пен талғам бағдарламасы. Бүгінгі қонағымыз әйгілі күйші Жанғали Жүзбай. Аға, қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдік. Енді жалпы күй өнері деген кезде, бұл күйді мың адам естиді, бір адам ұғады дейді. Немесе қобыз қонады, домбыра дариды деген сөздер де шығады. Жалпы домбыра деген бір көптің қолынан келе бермейтін дүние екені, және күй дегенің бір тылсым өнер екені даусыз. Сондықтан осы жалпы күйге бала кезіңізден елту, осы күй деген дүниеге құмарту, жаныңызда осы күймен бір байланысты кішкентай кезіңіздегі қиялдар, соның бәрі қалай басталып еді? Бірінші сауалды осы төңіректен бастап өріп түсек. Ой, рахмет енді. Енді күйшілік туралы көп айтуға болады. Күйшілік өнер деген бұл енді қазақтың бір қасиетті өнері ғой. Қуанса да, мұңайса да домбыраменен домбыраның шегін шертіп отырып сөйтіп ойланатын қазақ қой. Ал енді мына күйге менің әуестенгенім ол ол басқаша бір жағдай емес енді. Себебі менің өскен жерім мынау Қаратау өңірі. Қаратау өңірі өзі екіге бөлінеді: Күнгей, Теріскей деп. Теріскей мынау солтүстік өңірменен шектесе жататын Бетпақдала. Сол Бетпақдалада өстік. Мен өскен орта, біздің әулетіміз күйшілердің ортасы болды. Менің өзімнің әкем тәуір күйші болды, Әлімхан. Оның ағасы Сейтқан көкем әрі күйші еді. Ол және жай ғана қатардағы күйші емес. Кәдімгі ықыластың, сүгірдің күйлерін тұтас тартатын, таңнан таңға дейін тартатын сондай кісі еді. Және сүгірден бата алдым деп өзі әңгімесін айтып отыратын. Енді және мынау Сейтқан көкеміз 1975 жылы Жаулыбай Иманалиев пен Мұхит Айтқалиев деген кісілердің авторлығымен Қаратау шертпесі дейтін ең алғашқы ноталық жинақ шықты. Сол ноталық жинақта осы біздің Сейтқан көкеміздің күйлері, орындаған күйлері бар, өзінің авторлық күйлері де бар. Сол кісінің күйлерін естумен өстік. Онда да естігенде де ол кезде ал енді күй тарта ғой дейтін бейсауат жағдай жоқ. Ол кезде ретімен тартады, жақсылар бас қосқанда тартады дегендей. Ана жыраулар жиналып бір бас қосқан кезде жырлатады, сол секілді. Сол секілді кәдімгі. Сол енді біз өскен жылдарымыз сол. Мен мысалы 61 жылы туылдым десем, сол 61 жылдарда сол менен 7 жасым, 8 жасымдан бастап сол ортаны көре бастадым. Ол кездегі орта менің ойымша қазіргі мына біздің дәуірмен салыстырғанда әлдеқайда кәдімгі қазақылық бұзылмаған, қазақы дағды, қазақы салт сол сақталған, көзқарас сақталған өнерпазға деген сондай уақыт еді. Сондықтан ол кезде күйшілерден алғаш көргенім осы өзімнің әкемнің ағасы Сейтқан дейтін көкеміз. Ол да менің әкем ғой енді. Сол кісінің күйлерін тыңдадық жас кезімізде. Әуестендік. Және ол күйді тыңдағанда тек қана күйдің өзін емес, күйдің әңгімесін тыңдау, оқиғасын тыңдау деген сияқты, аңыз күйлерді тыңдау, мынау аққудың аңыздары сол ерте кездегі. Ана домбыра алып өзіңіз бір осы бір күйді міне үйреніп жатырмын, осыны бір әкем тыңдаса деп бір алдына барып шертіп, немесе содан бір тебіреніп, немесе жасық болған деген секілді бір бала кездегі сондай бір оқиғалар болды ма? Жоқ, ондай болған жоқ. Күйшілікке сіздің келуіңізге былай ынталы болды ма? Енді Оларбек, енді айтсам қазір енді сенбейтін шығарсың. Мен жас кезімде мен күйші болғым келмеді. Оның бір себебі бар еді. Ол жас кездегі күйді шексіз сүйіп отырып күйші болғысы келмеу дегенде бір қиын нәрсе. Себебі мен жас кезімде жаңағы біздің Қаратаудың күйшілерінің ортасы енді керемет, кемел болды десек қателеспеймін. Себебі дәулескер күйшілер бірінен бір озған күйшілер өте көп болды. Мысалы Төлеген Момбековтың, генерал Асқаровтың, Файзолла Үрмісовтің
şerткен көргөн адам күйші болғысы келмейді шынында да. Себебі анау қол жетпейтін, ешқашан тірпенденің қолы жетпейтін құпия көп аналы ол кісілердің шертісінде. Кие көп, қасиет көп, биіктік көп. Олар заңғар. Сондықтан қарапайым қатардағы пенде осылар сияқты күйші болам деген ой ешкімнің ол миына кіріп шықпайды ол. Сондай құдіретті күйшілерді көп көрдік біз. Қорқып өстік. Олар тек тыңдағанға, тамсанғанға мәз болып жүрдік. Сондықтан күйші болу деп армандау. Әлгі біздің қазақтың күйшілерінің өмір баянын тыңдасаңыз, 5 жасынан бастап күй тартқан, елді аузына қаратқан деп басталды ғой әңгіме. Бізде ондай болған емес. Сондықтан енді шынында осы әңгімеңізге қарап, жалпы қазақтың күй өнерінде бұрынғы күйшілерді бір сұлтандармен, билермен пара-пара қоятын, үлкен бір деңгейде бағалайтын аңыз немесе әңгімелер көп қой. Енді солың растығы. Ол енді біздің ол тарихымыз ғой. Біздің тарихымыз. Біздің тарихымызды қарап отырсақ, өнерпаз ол мына біздің қазіргі көзқарасымыздағы кәсіби музыкант емес. Өнерпаз біздің қазақ халқының болмаса арғы түрік халқының, түрік ұлысының мысалы дейді. Соның бір қасиетті адамдарының бірі шынымен. Хан да, қара да оны тыңдайтын. Өз орны бар, қоғамдағы өз орны бар. Сондай беделді кісілер болғаны рас, оны тарихтан білуге болады. Мысалы Қорқыт. Қорқыт бүкіл Оғыз Қыпшақтың көсемі. Солай емес, біздің тарихымыз ол Қорқыт. Ал Кетбұға ол Жошы ұлысындағы жақсы мен жаманның, хан мен қараның бәріне сөз өткен адам. Солай ғой. Асан қайғы ел айырылған шығарған. Баяғы қазақ пен Ноғай айырылғанда шығаратын ел айырылған деген қазақ пен Ноғайдың айырылысы дейтін бір тараулы күйлер бар ғой. Иә. Осыларды шығарған құйрығы жоқ, жалы жоқ құлан қайтып күн көрер, аяғы жоқ, қолы жоқ жылан қайтып күн көрер деген керемет мемлекет аралық ажыраспаңдар, бірігіп жүріңдер, айырылсаңдар қиын болады деген сияқты әңгімелерді айтқан ол Асан қайғы. Сол Асан қайғы күйші болған. Бергі замандарда алып қарасақ, мысалы енді мына күй аңыздары, күй аңыздарының ішіне кейбір аңыздардың ақиқат екеніне, реалды өмірде болғанына кейде сенбейсің. Сондықтан қазақтың хандары күй тартты дегенде мысалы сенім аздау. Бірақ олардың ортасында, олардың ханның маңайында күйшілер болды ғой. Мысалы Абылай ханды алайық. Баяғыда Затаевич қазақтың 100 000 ән күйі деген кітабын шығарған кезде соның ішінде Абылай ханның атты әскерінің маршы деген күй бар. Яғни Абылай ханның заманында күй болған ақиқат. Абылай ханның замандасы ол бәйжігіт болғаны рас. Ал бәйжігіттің ол жай ғана әртіс болмағаны рас қой ол. Ол үлкен қолбасшы болған адам. Ол сол жердегі қоғам қайраткері болған қазіргі тілмен айтатын болса. Ал енді осы бір дәстүр 19-шы ғасырға дейін келді. 19-шы ғасырға дейін. Мысалы Тәттімбет сол кездегі мына отаршылдық кезең ғой енді. Отаршылдық кезең 19-шы ғасыр Ақпатшаның заманы дейді ол заман. Сол кездегі ол халықтың көңілін көтеретін жаңағы сахна әртісі емес қой. Ол сол өз халқының қамын жеген, өз халқы үшін ымыраға келген билеуші топпен белгілі бір жағдайда Петерборға барған, келіссөздер жасаған, алғаш завод ашқан, елге қамқор болған, дау шарты шешкен сондай адам болды. Осы мына енді 19-шы ғасыр және осы Тәттімбет туралы айтқан кезде кейде мына өнердің өзі бір кейде бір уақытқа белгілер қойып кететін секілді ғой. Сол саржайлаудың өзі сол бір дәуреннің бір аяқтаған жаңа сіз 19-шы ғасырға дейін келді деп отырсыз ғой. Иә, Оларбек біздің соның бір белгісі ретінде қалған күй секілді. Оның рас, оған келісем. Енді мына қызықтайды. Сол анау өнерпаздың асқақтығы енді 20-шы ғасырға келгеннен кейін бізде мынау батыс Европа музыкасы біздің қазақ даласына алшаңдап кіргеннен кейін тоқтау керек қой. Тоқтаған жоқ бәрі. Себебі бізде мынау музыкалық оқу жүйесі, сахналық мәдениет,
orta kiyim medeniyeti, sahnanın iba edebi degen sıyaqtı ne Avrupalık közkarastağı sonday medeniyet kirdi bizge. Sonun arkasında bizde Birjan Sara sıyaqtı operalar, Kırşbek sıyaqtı operalık koyulumlar, tiyatr koyulumları, filarmoniyalardağı konsertler solar payda boldu. Yani bulardın bärinde sıkasırgan bizden önerpazlar. Emre Kaşaubayev, Jusupbek Edebek, Manarbek, Ержанов, Kulash Baysayitova sıyaqtı. Bizden önerpazlar boldu, dalalı önerpazlar. Bırak solardın özü koğamının sözünü söyleytin, yeldin kamın jeytin asqaqtığından ayrılgan çok. Eşkaysı. Мына кызыкты карап. Негизинде айырылууга тийиштеди. Олар заң боюнча катардагы элдин көңүлүн көтөрөтүн катардагы артисттер эди. Негизи. Кагаздагы жазуу да солай. Алатын жалаксы бар. Тәуелди жумуш берүүчүгө сондай адамдар болду. Бирок деген мен сол жаңагы таттын биттерден бери карай келе жаткан. Бир жандардан бери келе жаткан асқақтык, паңдык өнөрпазга биткен kasiyetten onlar arılgan yok. Söyütüp bizden 20. asırdın sonuna deyin geldi. Osu bir kızık nerse önerge degen tüsünüktü baskışa arnağa buru vergen sekildi. Osu gezde kazır misal siz Jangali Jüzbay dehudat bolt desi osu küyün tartıp jüre vermey ne göründü osu gan deyin. Arine, en sol onu önde... Kayratkerlik kır. Misal Mahambet endi ölengin gana jazıp jürmeydi o. Bıncaktan küresi var. Jangağınday türlü yelge bastaушы болатын істері бар деген секілді. Осы тұрғыдан алған кезде біздің түсінігіміз сәл өзгеріп кеткен секілді. Өзгеріп кеткен. Енді заман енді алағайда бұлағай заманды көп кешкен ұлтпыз ғой біз. Сондықтан біздің мынау өзіміздің ұлттық мұрамызда ән болсын, күй болсын, жыр болсын, дастанымыз болсын. Сол анау ата-бабамыздан келе жатқан асқақтықтың ұшқыны әлі бар. Біздің бойымызда. Ол өнердің өзінде де тұр ғой әңгіме содан тарап. Егер кез келген бір өнерпаз, халықтан шыққан өнерпаз, ақын, жырау, күйші сияқты осындай бойына қасиет қонған, күй қонған, сөз қонған азаматтар мемлекет тұтқасын ұстаса, одан біздің өркениет кеміп қалмайды деп ойлаймын. Енді аға бұрын әсіресе мына күйшілердің бірінен бірін асырып енді ел аңызға айналдырып алып кетеді ғой. Біреу жаңағы нар едірген дейді. Біреу жаңағы ұрыны күй тартып отқан кезде сол күйге ұйып өзі босағада ұсталып қалғанға дейінгі деген секілді. Күйшілердің бірінен бірін асырып сондай бір шеберлігі тұрғысынан бағалайтын, аңыз қылатын, бақайымен тартқан деген секілге дейін келіп. Енді қазіргі уақыттағы бағалау енді ол бір жаңағы мемлекеттік наградалар секілді бір бағалар ондағы тіпті қай күйшінің қандай қырына байланысты айтуға тиісті немесе соны беруге тиісті деген нәрселер аса бір анықталмайтын секілді. Мен сөздің түбірін түсіндім. Ол жаңағы күй қонған деген сөз қазақтың сөзі. Күйді оқытып күйші қылу мүмкін емес. Егер ол әріден қонбаса ол қиын. Салыстырмалы түрде айтайық, ақындық өнер, жазбақындық, шайырлық өнерді алайықшы. Шайырлық өнердің өзі ол оқытып білім беру арқылы қонатын өнер емес. Ол табиғаттан қонатын өнер. Ақындық өнер деген мысалы Мұқағали Мақатаев, ол кәдімгі сөз қонған ақын. Оныңыз енді Ұлықбек ақындар әсіресе 30 баланы оқытамыз ба? 30 баланың ішінен осы күйшілік біреуіне ғана қонуы мүмкін. Ал енді мына біздің қоғам басқа қоғам болып өзгеріп кетті. Қазір талғам өзгеріп кетті ғой. Қазіргі кезде бірыңғайланып кеткен сияқты болып көрінеді бір қарағанда. Соның өзінде біздің қоғамда, біздің қазақтың қоғамында, қазақтың руханиятында бәрібір жаңағы өнерпаздық қасиет қонған тұлғалар бәрібір аңғарылып тұрады. Олардың асқақтығы да білініп тұрады. Олардың жүріс тұрысы да, олардың өмірінен де, олардың тіпті үндемегенінен де біз үлгі алуымыз керек. Кешегі Сматай Үмбетбаев ағамыз соның мысалы.
қарап отырсақ. Сол сияқты ғой, бізде асқақ өнері бар кісілерді мен көп көрдім. Мысалы, Әбдімомын Желдібай. Иә. Әбдімомын Желдібайдың ерке сылғымын білмейтін осы Еуропа мен Азияның маңайында көрші елдердің өзі біледі. Артық айтпасам. Анау болашақпен оқуға кеткен жастардың сол ерке сылғымы тартады. Әуелі қолына домбыра ұстаған адам ерке сылғымы тартсам деп армандайды. Солай ғой. Сондықтан ол кісі өте бір қазақтың бақытты, қазіргі тілмен айтсақ, сазгері да. Бірақ ол қазақы далалық өнерпаздығын, сол өнерпаздың әдебін бойына сіңірген, жоғалтпаған, ешкімге міндәдар болмайтын сондай өнерпаз. Соның үлгісін көрсетіп отыр. А бірақ ол ісін сондай болғанмен, бірақ сырт қоғам немесе оның айналасы оны бағалап деген секілді, оның бір негізгі ол кісіге берілетін баға туралы жаңа мемлекет тарапынан да оның барлығы сол орындалу керек деп ойлаймын. Ол кісі әдебін сақтар, бірақ кей кезде бір таланттарды дүпірлеп айналасынан жаңағы шабандар шауып өткен кезде тұсаулаттай бір қорланып қалатын сәттер де болады шығар. Ол да дұрыс қой. Жалпы бізде мына өнерпазды бағалау ол мына кеңестік жүйеменен қалыптасқан және солай келе жатыр. Кеңестік жүйеде мысалы бір қарапайым өлең бар ғой, ардақты компартия жол бастаған, қиыннан қиыстырып сөз бастаған, 100 қойдан 180-нен қозы алып, отаным омырауыма орден таққан. Мысалы, таяғы құтты қойшы болады. Мал иесі болады. Ол оның жар-жайлауы да, қыс-қыстауында да малдың шығыны болмайды. Ол солай малға өзінің мал үшін, малдың қамы үшін мал ашуы, жан ашуы деп туған сондай талант дарында, даланың дарындары болады. Мысалы, Жазылбек Қуанышбаев сияқты біздің тарихымызда көп болғандай кісі. Ал бір кісілер болады. Үлкен оқуды оқып келген, институтты бітіріп келген жаңағы сол мал шаруашылығының мысалы маман. Бірақ дегенмен оған қойды тапсырсаң, ол басқаша жұмыс істеуі мүмкін. Бұл салыстырмалы түрде айтқаным ғой. Сол сияқты 100 қойдан 150-ден қозы алып жаңағы атақты шопан болғандар болады мысалы. Болмаса сол сияқты салыстырмалы мәселе біздің өнерге де келген ғой. Қанша концерт қойылды, оның қаншасы шетелде болды. Болмаса репертуарында 500 күй бар ма екен, 200 күй бар ма екен деген сияқты, сонда есеп қисап сол кезде басталды. Ал енді бұл қазақтың күйшілік өнері жаңағы біздің алысқа бармай ақ қояйық, мысалы жаңа Төлеген Момбек, Нұрғиса Тілендиев сияқты, Бұранқұл Көшмағамбетов сияқты қазақтың дара күйшілері. Осы бұларда ондай қасиет жоқ. Осы тұста енді қазақ қазір енді төкпе күй, шертпе күй деп айтып жүрміз ғой. Енді осы әсіресе шертпе күйге байланысты енді өзіңіздің есіміңіз көп аталады. Осы шертпе күйдің бастап кеңес дәуірінде кішкене тоқырап қалған сәттер де бар. Сол мысалы біздің әніміз, күйіміз сотталған уақыттар болды ғой. Сол шертпе күйге неге көбірек жаңағы ауыздығын тартты, немесе тізгінін тартты, неге оған кішкене қысас болды, және одан кейінгі міне шертпе күйді сізде консерваториядан бастап алғашқы оқытуменен қайтадан бертінгі бір уақытта қайтадан екпін ала бастады. Осыған байланысты енді бұл жөнінде де айтатын әңгімелер көп. Жарықтық қазақтың күй өнері негізі бір тұтас қой. Ақселеу ағамыз айтып кетті оны. Қазақтың күйі бір тұтас өнер, бір жанр, аспаптар жанр. Дегенмен күйдің аймақтық күйшілік дәстүрлері болады өзінің. Мысалы, батыс Қазақстанның күйі, шығыс Қазақстанның күйі, орталықтың күйі, арқаның күйі, жетісудың күйі деген сияқты сондай аймақтары болады. Ол қалай белгіленеді, қалай ажыраталамыз оны? Себебі оны әуенінен ажыратамыз. Қай өлке болмасын, оның өзіндік бір сарыны болады. Сол сарыны домбыраны бір екі қаққаннан білініп отырады мысалы. Айтайық, мысалы қазақтың қай өлкесі болмасын даланы жырлайды ғой.
жайлауды жырлайды, жерді жырлайды, көлді, елді, табиғатты жырлайтын күйлер өте көп. Мысалы айтайық, батыс өлкедегі Қазақстанның батысындағы дәстүрде, мысалы Құрманғазы, күй атасы Құрманғазының мысалы күйлері. Солқылдатып жырлайды. Ал тура осындай сарындағы күйді арқада басқаша тартады мысалы. Тура осындай даланы Қаратауда басқаша жерлер. Жетісуда тура осындай Қазақтың даласын Жетісу басқаша жырлайды. Шығыста бас бөлік. Болмаса осындай даладағы мынау даладағы тұлпарлардың жүрісі ғой жаңағы жорғалаға. Сол сияқты Қазақтың даласын суреттейтін күйлер әр өлкеде әртүрлі. Бәрінің бірақ айтатын сөзі біреу. Тек қана сарындары әртүрлі. Қазақстан Арал Ақтөбе өңірінде осылай суреттейді. Қысқасын айтқанда, жырдың сарынына келіңкіреді. Біздің қазақтың күйлерінің осындай аймақтық дәстүрлерінің мол болғаны бұл Тәңірдің бізге берген бір сыйы. Біркелкі болса қайтер едік мысалы. Солай емес. Сондықтан белгілі жағдайда әсіресе мына өнертанушылардың, жас өнертанушылардың кейбір көзқарастары маған ұнамайды. Бірін-біріне қарсы қойып қояды. Мысалы, Шертпегейді Төкпегейді, Төкпегейді Шертпегейді. Мысалы, Шертпегейді ұнатпаса, бұлай айтуы мүмкін. Қазақтың күйін бөлігі болмайды Шертпе Төкпе деп. Қазақтың күйі бірақ күй болу керек. Бұл Шертпегейді айтпаңдар деген еме өріні.
жас ғалымдар. Болмаса шертпе күйді зерттеп жүрген, шертпе күйді сүйетін жас ғалымдар. Олар керісін шайтуы мүмкін, әр түрлі. Мысалы, әуелі шертпе күй пайда болды деген. Сондықтан мұндай қате көзқарастардың бәрінен арылатын уақыт жетті. Ал енді жаңағы сөзіңнің түбірінде бір әңгімен айттың, енді ол оны жасыруға да болмайды. Себебі көз көрген адамдардың бәрі әлі тірі. Шертпе күйге үкіметтік деңгейде кеңес заманында тыйым салынған. Кәдімгідей тыйым салынған. Сондықтан шертпе күйдің қанша уақыт бойы насихаттаушысы, ана үндістердегі ең соңғы бір әулеттен, бір тайпадан қалған бір жалғыз тұқым болады ғой. Иә. Сол сияқты жалғыз, жалғыздан жалғасты. Совет үкіметінің кезінде Тәттімбеттің мұрасын жалғастырған жалғыз күйші болды. Ол Әбікен Хасенов. Әбікен Хасеновтен кейінгі арқаның күйлерін жалғастырушы жалғыз Мағауия Хамзин. Мына қызықты қараңыз. Мағауия Хамзиннен кейін ақырындап ақырындап жастар өсе бастады. Тәрбиеленіп. Бірақ бәрібір көп болған жоқ. Мысалы мен 87-ші жылы консерваторияға түскенімде Алматыда шертпе күй тартатын адам некен саяқ болады. Бұл кезде мен танитын шертпе күйшілерді тіпті қазір атасам болады. Мысалы сол кезде Таласбек Әсемқұлов тартады. Ермұрат Сүйінов тартады. Біләл Ысқақов. Сосын Секен Тұрсынов. Болды. Қалған қазақ шертпе күй туралы мүлде түсінігі болмайды. Сондай заманды біз бастан кешірдік. Қазіргі кезде кейде біз өзімізге өзіміздің тарихымыздағы өзімізге ұнамайтын бір кейбір жайттарды еске түсіре бермейміз ғой. Зар заман болып кетерміз. Бірақ оны айту керек, ол керек. Болашақта біз осындайдан сақтануымыз керек. Оны шертпе күйді неге сонша тосқауылы? Бұра ана байлардың ырғалып жығалып қымыз ішіп отырып шертетін күйі деген олай да емес, олай да емес. Басқаша сыры бар ма? Басқаша. Қазақ өзі бағынышты халық қой. Бағынышты халық. Бұл жалғыз шертпе күйге байланысты емес. Мына қазақ күйшілік мектебінің 7 өркендеген мектебі бар. 7 мектеп. Сол 7 мектептердің ішінде шектелген мектептер өте көп болды. Оның себептері де болды. Қазақ бағынышты халық, кеңестік идеология не айтады соны істейді. Ол кезде. Қазақта ерік жоқ. Сондықтан қазақтың музыкасын өркендету саласында өсіп бір мәселелер көп кедергі болды. Мысалы, арқаның күй өнерінің дамымауының бірден бір себебі арқаның күйі Алашорданың ұраны болды. Әлгі мынау арқада біздің Қарағанды өңірінде жаппай күйшілердің бәрін қудалап жүріп ату деген баяғы әбдейлердің заманында. Соның салдары. Содан басталған жаңағы қуғындау сол біздің заманымыздың 90 жылдарына дейін келді ғой. Өйткені ол Алашорданың мысалы Маңғыстаудың күйлері өте сирек орындалды. Онда да Мұрат Өскінбаев сияқты біздің заманда өмір сүрген композиторлардың шығармалары, бұрынғы ірі күй жырауларының күйлері де некен саяқ естілді. Себебі Маңғыстауда кеңес одағының кезінде кеңес үкіметіне қарсылық білдірген өлке ретінде танылды. Ол жердің күйлеріне де жырларына да шектеу қойылды. Сосын Сыр өңірі. Сыр өңірінің күйлеріне мынау қызыл әскермен күрескен басмашылардың көбісі сол жерде болған ғой енді. Құм батырлар көп болған. Оңайлықпен жан беру, мал беру оңай ма? Сол кездегі соғыстар бұл ірі көтерілістер, соғыстар өте көп болған. Сондықтан ол өңірдің де күйі. Мынау болса болмаса Қаратау өңірі. Ол созақ көтерілісіменен аты шықты. Бүкіл созақ елі көтеріліп, атақты Аллаху көтерілісі болды. Сондықтан ол да қара тізімде болған жағдай. Жетісу. Жетісу өңірі баяғы Қожекенің заманынан Ақпатшаға қарсы шыққан, атақты Албан көтерілісі болған ел. Сондықтан мысалы Алматы консерваториясы, Алматы театр институты сияқты өнер ошақтарының өзі мынау Алматыда бола тұра Жетісудың бірде бір күйін насихаттауға бата алмаған заман бол. Ой Алла. Осы мына Базарәлі Мүптекеев деген азаматтың арқасында Жетісудың күйлері қайтадан қатарға енді.
Al endi osunda küyümüzün tarihi osunça bir kıyın kıstaudan gele jatsa, odan kiyin jaña bir küreskör azamattardın arkasında ol özlerinizde bar şimdi kaytadan örkön jayıp jatsa, kiyde kazirgi vaqtta endi mınaw türlü kazirgi mınaw sayasi, dini köp degen endi kazirgi tanım bir koyurtpak tuska kep turmuz ba dep oylaysın kiy kezde. Tipte osu dombraga baylanıstı aytılıp jatkan sözdörü özüñiz bilesiz keybir mesala dombra karam degenge deyinge aytılgan meseleler. Osuğan baylanıstı olar nen tüsünbey jür jalpı muzikadagı jalpı Muhtar Özüb aytadı go anaw kazaktıñ uyatı men arı küyinde kaldı dep. Al sol osu küyinde kalsa osu dombradagı küy ol kişilikke kança keris nemese teris keletin tüs bar ol osuğan baylanıstı ne aytar ediniz? Енді Оларбек сұрағым өте маңызды. Пікірімізді айтармыз әрине, бірақ дегенмен бұл пікір тек қана менің пікірім болып қалады ғой. Әлім келгенше жауап берейін. Бізде бұл қазақтың жалпы қазақ емес, жер бетінде кез келген ұлттың жан әрқайсының өзінің ұлттық мінезі болады. Ұлттық табиғаты соларды сақтап тұратын өзінің мәдениеті болады. Олардың ішінде музыканың рөлі ерекше. Оны жақсы білесің. Сол сияқты мына біздің қазақ халқының да жыры, әні, күйі бұның бәрі сол қазақтың мінезін, табиғатын тіпті өңір-өңірдің елдің болмысында көрсетіп тұр ғой жаңа сұрақтағыдай. Мысалы, бізде біздің қазақ халқының байлығы соншама осы өткен ғасырдың 40-шы жылдарына дейін 50-шы жылдарына дейін киген киімінен, елден киіп келген киімінен, бөркінен танып отырған қай жердің қазақ екен. Мысалы, Қасымдардың заманында Қасым Аманжолов мысалы Алматыға барғанда соғыстан кейінгі заман, әскери киіммен жүретін заман ғой. Соның өзінде ол өзі Қарқаралының бөрігін киіп барған кезде оның Қарқаралыдан екенін танып отырған деген сияқты. Осындай жағдайлар. Сондықтан бізді сол руханиятымыз арқылы, музыкамыз арқылы таниды. Ал енді мынау біздің заманда музыка, музыкаға байланысты жаңа домбыра қарам деген мәселелер бар ғой қазір. Бұған айтайын, бұл бірінші рет көтеріліп тұрған, болмаса қазақ бірінші рет басынан кешкен мәселе емес. Бұл ғасырлар бойы келе жатқан мәселе. Ғасырлар бойы ана Есқали Сопыдан бастап тайталасқа түскен. Бұл мынау әсіресе қобыз өнерінің шектелуіне, 19-шы ғасырдың өзінде қобыз өнерінің шектелуіне бұл тікелей әсер еткен. Жаңағына қобыздың құлағынан жын көрініп тұрады екен, домбыраның тиегі шайтан тиегі екен деген әңгімелердің бәрі осы бір мәселенің төңірегінде болған нәрсе. Бұның бәрінің туындауы неден? Бұның бәрінің туындауы білместіктен. Білместіктен. Себебін айтайын деп отырмын. Мысалы, бізде діни мәселені әлемдік діндердің бәрін зерттеген теологтар өте көп. Өте білімді жастар бар. Ислам танушылар бар. Бұлардың бәрі жеме-жемге келген кезде осы музыканың төңірегіндегі және мына домбыраның төңірегіндегі мәселелерге жеме-жемге келгенде нақты жауап бермей ұлтартып отыратын жағдайлары бар. Мен мұны өте дұрыс жағдай деп санамаймын. Себебі ислам өркениеті деген ұғым бар, және ислам музыкасы деген ұғым бар, және оның өзінің тарихы бар. Ежелден келген. Және ол жасырын тарих емес, ол жазылған тарих. Ислам музыкасын құрайтын үш ұлт бар. Осы мынау арабтар, парсылар және түріктер. Осы үш халық ислам музыкасын өркендеткен. Ислам музыкасының өркендеуі ислам дінінің таралуыменен бірдей кезеңге келеді. Мынау қазақ аңыз әңгімелерінде көп айтатын Һәрун әл Рәшид деген халиф болған ғой, ол тарихи тұлға. Соның заманында қазіргі мына біздің өркендеген опера өнері, жаңағы оркестр өнері сияқты үлкен ұжымдық өнердің басы басталған сол кезде. Себебі тарихи деректерге қарсақ Һәрун әл Рәшид Парсыдан сарайына оркестр шақырып алып, бишілер шақырып алып отырушы еді.
болмаса салтанатты ресми қарсы алуға бөтен елдің бір жаңа билеушісін қарсы алуға, елшіні қарсы алуға келгенде әскери түріктен әскери оркестр шақыртушы еді. Сондықтан бізде ислам музыкасы өркендегені соншама ислам музыкасы қазіргі бүкіл адамзатқа тиесілі ноталық жүйені ойлап тапты. Ноталық жүйені ойлап тапқан кісі ол араб Әл-Кинди деген ғұлама. Ол мына Пифагордың математикалық ілімдеріне қарай отырып, мына тонның дыбыстың көтерілуі, содан кейін мына дыбыстың физикалық тербелісін нақты айқындаған адам. Ал біздің Әбу Насыр Әл-Фараби сол кісінің ілімін жалғастырушы. Бұл кісі де музыкаға қыруар еңбек еткен адам. Сондықтан мен осы енді жұртқа қазір кеңес те бере алмайсың, нұсқау да бере алмайтын сондай заман болды ғой. Қазір бір пікіріңді айтатын болсаң, осы өзіміздің қоғамға бір пайдасы тиеді ау деп бір пікіріңді айтатын болсаң, 10 пікір қарсы шығуың. Иә. Енді әрқалада бір қиял дегеннің дәл уақытына келіп тұрған секілдіміз. Біздің қоғамдағы мынау дін саласындағы санаткерлеріміздің бәрі осы мәселені қозғау керек. Олардың білмеуі мүмкін емес. Ислам өркениетінің дамуын олар жақсы біледі. Ислам музыкасының дамуын жақсы біледі. Әл-Кинди еңбектерін олар менің ойымша оқығанына мен ақиқат көзім жетті. Ол жаңағы әсіресе имамдар елге сөз айтып жүрген кісілер сіздерменен кеңесіп үлкен кеңестер алса, сабақтар алса, немесе тіпті олар жаңағы ислам музыкасы деген нәрсені қоғамға кеңінен айтып түсіндірсе, ол осы нәрселер елдің құлағына жетер еді ғой жаңағындай. Ұлт болып талқылайтын мәселе ғой бұл. Тек қана біз өзіміздің діни қызметкерлерді мойнына іліп қоймауымыз керек кейбір мәселелерімізді. Біз бәріміз талқылауымыз керек, өйткені бізге керек біздің қоғамға. Осыменен бүгінгі хабарды аяқтаймыз. Келесі жүздескенше сау саламат болыңыздар.